Қыздар, ұмытып кетпеңдер. Ал енді мен сендерге тапсырма берген сияқты дедім. Егер кім көйлекті әкелмейді, яғни дайындалатын көйлекті кім әкелмейді, соған мен сынақ қоямын дедім. Ал сынақ қойған кезде егер кім өте алмай қалады, соған, соны мен би үйірмеден шығарамын дегенмін. Естеріңде болса. Айтпақшы, қыздар, мына сөмкеде не бар? Бұда біздің киімдеріміз бар. Онда барып киіп келіңдер. Жарайды. Оля, мен сумкамнан шығып кетті ғой мынау. Сумкамнан жіберіп қоя салайын. Киімді жанына ілейін. Болды, тез. Сумкам ұстай тұр. Киімді бер. Мына. Жүр, кеттік. Міне, апай. Жарайсыңдар, қыздар, өздеріңе әдемі жарасады екен. Әркім бар жайына тұрсын. Иә. Так, қыздар. Қыздар, сонда сендерде жоқ па? Жоқ, біз әкеліп кетіптік. Қалайша ұмытасыңдар? Мен кеше ғана айттым. Аналарыңа звондап айтып қоймайсыңдар ма, әкеп бер деп? Ал мыналар қайтып алды, қайтып алдыңдар? Біз келсек, анашым мен әкешім өзі әкеп қойыпты. Вот, міне дәлел. Сендер неге әкелмейсіңдер? Мен сендерге айтқаным естілгеннен шыққан жоқ па екен? Болмаса, сендерге сынақ қойылады. Өте алмасаңдар, қоштаса беріңдер. Қыздар, ар жаққа бара беріңдер. Аха. Біз бүгін тағы да биге дайындалған едік. Онда сол билеріңе дайындалып келіңдер. Жарайды. Так. Енді ары барыңдар. Мен қазір сынақ бөлмесін дайындаймын. Жарайды. Осы жерде отырыңдар. Мен келгенше. Мен әкел дегеннен неге әкелмейді олар? А? Қазірше бұларға оңайын қояйын. Егер бұдан өте алмаса, олар точно балерина бола алмайды. Ақмарал, Салтанат. Бізді шақырып жатыр, жүр. Иә. Вот, мынадан өтесіңдер. Осы жерден осылайынан бастайсыңдар. Ал бастаңдар. Көрейік. Жарайды. Тағы бір мүмкіндік беріңізші. Жақсы. Дұрыс, молодец. Ал енді, Салтанат, сен өт. Давайте. Жақсы. Ой. Тағы бір мүмкіндік. Сен өте алмайсың. Неге? Бұл оп-оңай ғой. Былайынан, былайынан, былайынан секіресің. Тек қана секіру бұда. Сен сонда былайынан қайтып секіріп жүрсің сен. Қалай үйрендің оны? Оны үйрену үшін бірінші осыдан өтеді. Сосын барып былайынан оның үстінен өтіп үйренеді бірінші. Мен оны әшейін секіріп үйрендім. Былайынан, былайынан, былайынан секіріп үйрендім. Болды, сен шығасың. Жоқ. Жоқ, тағы да бір мүмкіндік беріңізші. Жоқ, мен де Ақмаралға бір-ақ мүмкіндік бергем. Екі мүмкіндік берсем, онда саған да берер едім. Өтінемін, Майра апай. Жоқ. Бұл үйірмеден саған енді орын жоқ. Жоқ бол. Жоқ, Майра апай, бір ғана мүмкіндік беріңізші. Жоқ. Тағы бір мүмкіндік беріңізші. Жоқ. Жайна, мынаны тізімнен алып таста. Есімі кім? Салтанат. Так, Салтанат тізімнен жоқ. Тағы мүмкіндік беріңізші. Болды, мен уже тізімнен жоқ деп белгілеп қойдым. Тізімнен жоқтар уже қатыса алмайды. Неге? Болды. Енді мына жерді қайтадан реттеуім керек. Болды. Қыздар, келіңдер. Жарайды, Майра апай. Жарайды. Ал енді, қыздар, кеше дайындалған екенсіңдер, қайсың болсаң да. Мен бірінші мына ортадағы Ақмаралдан биді сынап көргім кеп тұр. Жоқ, неге менен? Мына екеуі дайын тұр ғой, апай. Жоқ, сенен бірінші сұраймын. Сенен бірінші көргім кеп тұр. Қыздар, сендер тағы дайындалып тұрыңдар. Жарайды, тез-тез дайындалайық. Қалай еді? Бірінші сен шығасың. Иә. Осылайынан шығамын, иә? Иә. Енді сен келесің, иә? Иә, өйстіп келемін. И екеуміз бастаймыз. Мен бірінші мына жаққа бір істеймін, и сен мына жаққа бір істейсің. И екеуміз де былайынан шетке былайынан істейміз. Дайындала берейік. Ал енді сені көрейік. Жарайды. Болды. Сен неге кешегі биіңді қайталап тұрсың? Басқа би дайындалып келмейсің ба, Ақмарал? Мен кеше уақыт босалмады менде. Кітабыңды оқыған ба едің? Жоқ. Неге оқымайсың? Уақыт болмады. Қандай уақыт ол? Кәдімгі уақыт болмады. Онда сен де үйірмеден шығуға тура келеді. Жоқ, өтінемін, мені шығармаңызшы. Шығарсаңыз шығара беріңіз. Мен басқа да үйірмеге бара алам. Онсыз да қатысып жүрмін би үйірмесіне. Онда неге қатысасың бұл үйірмеге? Өзім білетін шығармын, Майра. Мен Майра емеспін, Майра апай де. Менің сенен жасым үлкен, не қылса. Не қылайын? Қатыспаймын мен сіздің үйірмеңізге. Жоғал көзіңді. Жоғалтам онсыз да. Жайна апай, мен сізіне ой жасаңыз. Атың кім? Ақмарал. Так, Ақмарал тізімнен жоқ. Неге ғана мен ғана шыға береді екенмін? Неге маған ғана ұрысады? Жүр ғой ана жерде Зейнеп пен София. Солар ғана менің нервімді шығаратын болды ғой. Зейнеп, София, келіңдер. Майра апай, ау. Салтанат пен Ақмарал ғана олар үйірмеден ұшып кетті. Қалай? Кәдімгідей, олар өздері қатыспайды. Ақмарал өзі қатыспаймын деп өз еркімен кетті, ал Салтанат болса мен берген тізімнен өте алмады. Жарайды. Оны тез өнерлерін көрсетіңдер, уже ертең жарыс болады. Не, ертең уже жарыс болады ма? Иә. Сендер сахнаға барасыңдар, сахнада би билейсіңдер. Сол жерде сендерге өздері грамота береді. Жарайды. Так, басқалай еді, сен бастайсың. А, иә. Жарайсыңдар, қыздар. Сендер осы билеріңді ертең сахнада көрсетсеңдер болады. Шынымен де айтып тұрсыз ба? Иә, ертең осыны сахнада билеңдер, сол кезде сендер бас жүлде алып кетесіңдер. Солай деп ойлаймын өзімде. Иә, сендер осы киіммен қатыса бересіңдер ма? Иә, осы киіммен қатыса береміз. Иә, осымен қатыса береміз. Себебі уже бүгін біз жолы келе жатқанда көрдік, барлығы магазинге кіріп кеткен, ешқайсысында көйлек қалмаған. Әттең, қоя беріңдер. Бірақ сендер өздеріңнің өнерлеріңмен грантап кетесіңдер. Себебі сахнада отырған адамдар, көрермендер сендердің киімдеріңе қарамайды, сендердің өздеріңнің жүректегі өнерлеріңе қарайды. Қалай билейсіңдер, қалай эмоция, барлығына қарайды. Олар онда киімде шешім жоқ. Біреулер кәдімгі жыртық-жыртық киіммен де билеп жүр, ән айтып жүр. Одан да биікке шығып кетті. Сендерде де сондай болады. Иә, біз де келіп білеміз. Жарайды, қыздар, онда қазір жерде берейін. Әлі ерте ғой. Сендер үйлеріңе барып тынбай дайындалыңдар. Өйткені ертең сағат уже 11-лерде басталады. Аха, онда біз дайындаламыз, иә? Иә. Ура! Иә. Мен қазір киімді киіп алайын. Енді сен киініп ал. Иә. Иә. Так, мынаны сумкама салайын. Сау болыңыз, Майра апай. Сау болыңыз. Сау болыңыз, Жайын апай. Сау болыңдар, қыздар. Қазір уже Марат пен қыздар келеді. Шайды алып қояйын. Қазір келіп қалатын шығар. Ой, келген сияқты қыздар. Қалайсың, анашым? Қалайсыз? Жақсы, қыздар, әкелден келді ме? Иә. Міне келдім. Қыздар, мына сендерге, мына саған. Бұл не үшін? Өздеріңе киген киім керек заттарын аласыңдар. А, жарайды, әкешім. Біз онда заттарымызды жинай берейік. Жинай берейік дегенде киімдерді емес, мына өзіміз заттарымызды жинап қояйық. Зо күшті болды, иә, қазір анашым кете қайтамыз. Анашым әкешім айтамыз. Иә. Кеттік. Бізде жақсы жаңалық бар. Қандай? Жүріңіздер, айтамын. Айтасың. Жүріңдер, шай демеп қойған. Аха. Мамам бере сал, мен қазір шайын алып кейін киімді ауыстырып келемін. Кеттік. Барайын. Қыздар, келіңдер шайға. Жарайды. О. Бүгін басқаша. Иә, бүгін басқаша. Иә, бүгін басқаша істедім барлығын. Қазір шайларымды құйып берем. Ма ал. Қыздар, бүгін сендерге осындай коктейль істедім. Аха. Маған қандай сыр, осыны жақсы көремін. Мен құлпынайын. Иә, маған құлпынай ұнайды. Маған сол баяғы кексім. Шай құйып жібер. Аха, қазір құямын. Маған құлпынай ұнайды. Ал маған шоколад. Бізге шай ұнайды. Иә. Айтпақшы, сіздерге бірдеңе айтамыз деген едік қой. Иә, айтыңдар. Қазір қойып алайын. Ертең бізде сағат 11:12-лерде сахнада жарыс болады. Қандай жарыс? Билеуден. И Зейнеп екеуміз қатысатын болдық. Бұл жақсы жаңалық қой. Соған ертең келулеріңіз керек. Көрулеріңіз керек. Сендер сол киімдермен қатыса бересіздер ма, әлде киім керек пе? Сонымен қатыса береміз, себебі уже магазинде киімдер қалмады. Қалай қалмады? Жарайды онда, мен барып жатып демалайын. Түнімен жұмыс істеп басым ауырып кетті. Е, бізде сендер лето жинай салыңдар, қыздар, иә? Жарайды. Жинай салайық, сен бокалдарды жина, мен тарелкаларды жинайын. Аха. Так, купальник қоя салайын. Мен анашым әкешім былайын жуайын. Не қоя салайын. Енді біздің кеселерді жуайын. Болды, не қоя салайын. Кеткіштер дайындалуымыз керек. Иә, дайындалуымыз керек. Достар, сіздерге 7-ші серия ұнаса лайк басып подписаться етіңіздер. 8-ші серия ертең шығады.